Йо. Далаға шығайықшы, ауа жұтып. Мына грядкалер өсіп кете береді. Ё-моё. Достар. Жителдер соңғы жер азайып кетті. Көбісі Астанаға кеткен, үйлері ашық. Мұны құлтап кеткен. Көршісі құлтаман, көршісі. Бұл да құлтап кетті. Ашылып кеткен бұл. Ашылып кеткен, ашылып жабылды. Демек қояйық. Мынау ше. Бұл да құлтап кетті. О, Әлімжанға бармай қояйық, ең соңғы үйде тұрады. Мына булыжник жөндемей қалып кетті ғой. Сразу жөндеп қойсақ қазір. Кейін қалып кетті, кейін жөнделмей қалады. Достар, мен амандасып кетейін. Йоу, бәріңе сәлем достар, қалайсыңдар? Ой, ё-моё, не болып кетті? Йоу, бәріңе сәлем достар, қалайсыңдар? Сендермен бүгін мен Денрон. Бүгін достар біздер деген көріп тұрған далада таза ауа жұтып жүрміз. Мінекей серуенге шықтық. Видеомызды арнасына лайк басып кетіңдер, біз видеомызды жалғастырамыз. О, күн жалғыз кетті ғой. Е, достар, бұған амандасатын кезде сәл не болып кеткен кезде кешіріңдер. Просто не болып қалды да, тамағыма бірдеңе түсіп қалған еді, соған дұрыс айта алмай қалдым. Тоқтаттым да, ха деп бәрі жүреді ғой. Мына ютуб хаусқа барып келу керек еді. Неге қазып кеттім, шағал тастау керек, шағал. Давай кеттік. Ютуб хаусқа барайық. Ой. Мені кім не? Мэрдің жақын емес бұны. Қой берді, кете берді. Ештеңе алмайды. Ютуб хаус жителдерге тастап кеткенім ғой. Ішінде бір екі житель тұрайын деп қояйын. Шығып кеткен шығар, көшіп, бар екен. Кітап оқып жатыр екен, оқи берсін. Кітап оқыса бізге жақсы қайда, иә? Еліміз дамып өркендейді. Давай кеттік. Ана комнатаға бір кіріп алдық. Ё-моё. Балкон. Ұйықтап алайын ба деп. Ұйықтамай қояйыншы деп гардероб не бар? Йо, гардеробта ешнәрсе жоқ қой. Бұл жақта да жоқ. Мына гардеробта да жоқ. Бұрыштар AirPods мен. Ой, йо, бұда да жоқ қой. Не істейміз, е? Не, бір телевизор қойдырып алу керек па? Не тұратын ше былай. Телевизор қойдырғанда күшті болады. 1, 2, 3, 5 блок. 1, 2, 3. Йо, мынау кімнің екен негізі? Йо, маған сен көріп тұрсыңдар ма, достар? Анау житель көріп тұрсыңдар ма? Барып келейінші кәні. Кім екен ол, ой? Тез секіріп секіріп өтіп кетейік. Ой, йо. Давай, секірейік, секірейік. Бар ма мына жерде? Житель. Житель, қалайсың, е? Қалайсың, Денрон? Ана жерде тұрған, көшіп келген адам кім ол? Қаяқтан келген, не үшін келген, кім? Ой, Денрон, сен білмейсің бе не оны? Ол ауылға көшіп келген, жаңадан келген молда ғой. Молда? Біздің ауылда молда жоқ еді, жақсы болды келген. Қаяқтан келді? Алматыдан келді. Дейлин Айшуақтан жіберген. Ой, болды, рахмет. Йо, достар, Дейлин Айшуақтар жібереді дей ма? Ауылға. Ол қалада жоқ Дейлиндер, ә? Йо, Дейлин мен Айшуақ қалаға кетіп қалды. Қашан келеді? Жалығып кетіп, бір өзіміз жүре бер. Дайнаға барып келдік. Давай, давай, давай. Чё там? Түсіндік қой. Есікті бастан қағып кір. Жарайды, жарайды, жарайды. Бол. Йо, есік қағып кір дей ма, е? Тук, тук, тук. Тук, тук, тук. Кір. Ассалаумағалейкум. Сіз жаңадан көшіп келген молда боласыз ба? Иә, мен жаңадан көшіп келген молдамын. Не сұрағың бар? Жай танысып кетейін. Менің есімім Дендрон болады. Мен осы ауылда тұрамын, осы ауылдың тұрғынымын. Және де ютубер, блогермін. Танысқаныма қуаныштымын. Енді маған кірер кезде есікті қағып кіретін бол. Жарай ма? Жарайды, жарайды, жарайды. Сіз Алматыдан келдіңіз ба? Дейли мен Айшуақ жіберіп жіберді ме? Иә, Дейли мен Айшуақ осы жаққа жібереді. Зарплатаңыз қанша? Айына 450 мың. О, нормально екен, нормально. Йоу. Ау, не болды? Ой, не болды? Йо, достар, мынаның деген қиық қарап қалып. Не болды? Еш нәрсе, молда ағай. Сен не деп айтсам болады? Молда жедел деп айт. Молда жедел, жарайды, жарайды, молда жедел деп айтамын. Достар, ана молда жедел қиықпен қарашқан. Йо, аппақ көрпеше төсеп алған. Сонымен отыр ғой, не айтса. Енді молда болғанда не істейсің енді? Енді бүгін ғана көшіп келіп, заттар бәрі толық келген жоқ. Толықтай көшіп болсын, ауылдың проблемаларын шешемін. Проблемалар? Ол проблема президент пен әкім шешпей ма, е? Білмеймін, оны ақылдасып көремін. Жарайды. Давай, сау болыңыз. Сау болыңдар, сау болыңдар. Болды, болды, болды. Йо, достар. Йо, достар, ауылға жаңадан көшіп келгенмін ме? Йо, ауылға жаңадан көшіп келген болса, ауылдағы Новый годты өткізбей қоймай ма ол? Жоқ, негізі. Ал достар, қалай ойлайсыңдар? Пікірге жазып кетіңдер комментарийға. Мына Новый годта шыршаны қойғанымыз көріп, мына тойлатпай қоймай ма бізге? Е, достар, қалай ойлайсыңдар, сендердің ойларың қандай? Ё-моё. Мен негізі ол тақырыпты вообще айтпай да қозғамай ақ та қояйын. 31 желтоқсан күні Новый год деп тойлай берейік. Түнгі сағат 12-ден өткен соң. Ё-моё, достар. Ей, короче, ол теманы вообще қозғамай ақ қояйық, болды. Ол әттең молда деген жаңа жыл өткізбеуі мүмкін. Шетелде сәнеп тастар. Мыналар кейін қоя саламыз, ё. Мен ютубқа ауысты, басқа ютубқа ауысты саламыз ғой деймін. Сенде айтып кетейін. Негізі біз енді жаңадан ютубқа ауысты салдық, енді, ей? Мына не болып қалған? Достар, қойбай. Біз жаңадан ютубқа ауысты салдық, енді, мына жерге салайын деп жатыр. Мына жақтағы тұяқтарға салып қойдық, енді Новый годта біз мына ютуб хауста емес, басқа ютуб хауста қарсы алатын боламыз, достар. Йо, ай-йо. Йо, достар, осымен біздің видеомыз аяқталып қалды. Видео ұнаса арнаға тіркеліп лайк басып кетіңдер. Қош, сау болыңдар.